Assalamu alaikum aziz zamanlar. Мен сизлер менен жаңы бир жаңа күндү карсы алуу нисеп этпекте. Ата бабамыздан кап калмаган, ягъни ар бир инсандын эки ининде периште турар экен. Аузумуздан кандай сөз чыкса да периште алмен дер экен. Соңуктан да жаксы ниетлерге кол жайып, халкыбыздын тынчылыгын, саламаттыгын тилеп, дастурханыбыздын молчулугу маңгилик болсун деп ар күнгү тилекти турус тилейбиз. Бүгүнгүдөй сынаулы дәврлөрдөн халкыбыз тезирек өтүп кетип, ар бир күнүбүз байрам болсун деген жаксы тилектер менен көрсөтүүбүздүн бүгүнкү санын назарыңызга сунабыз. Мархамат, биз менен бирге болуп кеүлү дем алыңыз. Иған балалық сендерді еске түсіру арқалы бір маурет бақытқа бөленіп, шерін қиялар кемесінде жүземіз. Қайтып оралмас сол бір шерін демдерді еріксіз құмсаймыз. Балалықты еслеп рубрикасының беттегі мейманы шайыр Гүлстан Дәулетова. Біз бүгінгі көрсетуімізде Гүлстан Дәулетова менен онлайн байланысуға әрекет етеміз. Assalamu alaikum Gulistan apa. Balalı paytlar insan ömrünün en ajayıp pası desek kateleşpemiz. Sol bir şirin demlerdi her birimiz eriksiz kumsaymız. Endi şair Gulistan Davletovanın balalı paytları kay jerlerde ötken, ham kanday elesler menen iz kaldırgan degen soraular her bir tamasha boyumuzda kızıktırsa kerek. Rahmet Zuhra, adamın ömründegi en bir kızıklı тоймайтын бир шарыл денлер менен һәм вакытта жүрөгүмдө толкунланып туратын пайды бул бак дәвр. Мен 1959-жы жылы бурун Шымбай районунда байтылат эле, азыр Бозатау районуна карайды. Шахаман ауылында дүйнөгө келген мен. Акешешемнин 6 перзенттин ичинде 5 ул 1 кыз мен. Сол 1 кыз болдум. Акем жүдө Kız ola bir özü bağından kıyım beni erkeletti. Arp içinde bidayım, 5 oğlum bir töbe, şalgız kızım bir töbe deyip, beni jüda bir erkin, atka mıngızgı osurdu beni. Sonunda bir erkin özkenimnin sineleri, körünüsleri, benim münezlerimde de körünüp tıradı, sezilip tıradı. Sonlar ise, izimdeki köylerim tüm kışı oldum deydi. Anama jardim ilestim. Men hazır oyla, izgene de tasılasam, со қосық жазу ма, әдебиетші болу ма, сөздің мәнісі мен қадірін білу ме, со ауылда жасаған дәуірім, балалығым, со балалықта ойынларға қанып ойнағаным, әмі нәрсені көзіммен көріп, қолыммен ұстап, соның арасында жүргенім, кең балалардың нәпесі, атқа мініп шабулар, со абат шапларда лай суға шықпай ойнаулар, қақлығымдан көсік теру, гүлдер теру, геуіл-геулек теру, қоңсылардың жақсы көлерінде, жаман көлерінде балалармен бірге араласып, есіліп, ойнау, тайқылымдай тепсіп, достарымен со көшетте толтырып, жүгіру, бұлардың бәрі көз алдымда үлкен сағыныш болып жүрегіме құйылады. Сөйтіп балалықты сағынамын өзім. Балалықтағы ең бір есімде қалған қызықты оқиғалардың бірі осы ойын құмарлығым. Енді анау үйде бір өзі болғаннан кейін қолғабыс үшін әм уақытта көлерім арқама таңып қояды. Мен бір еркін жүгіріп ойнаған қыз емеспін, әм уақытта көлерім арқамда үлкен гежмен байлаулы тұрады. Сол бір күн енді қашаманда енді қалып қоятын болдым. Командамыз қап қоймасын деп көмді бір топыраққа отырғызымда жүгіріп кеттім. Ойнап атсам көм қышқырып жылай береді, қышқырып жылай береді. Мен мияқтамам, мияқтамам деп қоямын жаңағы. Сөйтіп барсам құмырсқаның ілеуіне отырғызып кеткенмін де, оны бала ма ғой, мен қайда отырғызып жатпадым. Тегіс жер әйтеуір қарасам өйдегі майда шымалай көрінбейді. Ұясына отырғызып кеткенмен қып қызыл үйге алып баруға маған анамнан қорқамын. Сөйтіп анам қайран қабатып тұр, бұл не қып қызыл, бұл не қып қызыл, қызылша ма екен бала деп қорқады да, мен қайдан білейін қызыл деген жоқпын. Құмырсқаның інілеріне отырғызым десем маған бақырады деп баралығым ғой енді.
Anam korkup жаңа дәрі жаңа көшедегі шифакер ана Серегулапаны шақырып көрсетіп, со халек болып отырды, соны айтпай тұрамын. Қазір інім нан жігіт болды. Қазір айтып көрсеңіз де, тойдым балықты. Сондай мазалы жақсы дәуір өткіздім. Ойнадық, жаққа шомылатын едік. Адасқан келетін едік, оны моншақ болып мойнымызға тағатын едік. Гүлстан Дәулетованың балалықты сағынып атлы қосығы. Қазір балалар біздердей болып ойнамас. Компьютердан басқа затты ойламас. Бір кітапты 4-5 рет қайталап, сезім дариясында толқып ойламас. Қайда бағыт алар екен даналық. Ойлар шабысады жалдай есіле. Ақбан тегім түсіп кетсе есіме, шашларымнан жұлып алған пайытым, қызамықтай сыстаратар көксіме. Бүгін ақлық тұлымшағын тарады. Ин ағашым көп сел есіме. Су бойында тұрар бір көз тесіле, қарлығаштай ұшып кетті ұядан, үлкей ұдың қызыққан біз несіне, көз ашып жұмғанша келді аналық. Қараулап тұрып бауыл ырашты, сынамаққа келді ме я күләшті, су алмаға келсем зорға қысынып, сағат неше болды, бір ауыз ашты, ал жуаптан келмей қалды оралып. Өрмінезбен қыз болмадым сызылып, самал ессе еңкіш тартты қысынып. Балалар айтар, беке болсаң әбендей, дәуір қайтса бәрін шетке ұсырып, назлы қыз болар ем, көзі қарамы. Палуан дедім балаларменен күресіп, архам жерге тимес еді тіресіп, есім еніп, енді біліп атырман, ұнар екен ізде жүрген ілесіп, әттең ақыл кешілеу қонды құралып. Ұлларыңнан болмай хасла айырмам, кезі келсе шахын біраз қайырған, тұрмыс өзі еркелікті жүенлеп, әзір міне бір нәуе шайырман, көзді көлеге еп ізге қарады. Қызалақпан ерте түскен күреске, ол әзелей шерек бізің үлеске, пал хәрредей тыным таппай жортасаң, өмір деген өзі теке тіреспе, елдің ердің қызметіне жарады. Анада жан бар ма перзент түшкірсе, жойтар еді ымырт тартып кеш кірсе, жан ішінен жан ұшырып өзіңдей, күләшу деп шақырмайды еш кімсе, сені құмсап сағынаман балалы. Дәме Алламұратова деген қыз бар, телевидениеде режиссер болып істейді. Мен бірге ойнап өстік, екеуміз аватчаттан шықпайтын едік. Біреуміз шығатын болсақ дәрі олай жағамыз, ең кейінде тоңып мына елдерімізге дірілдеп, сонан кейін барып қайтатын едік. Әкем айтатын еді, әй со ауылдағы жаңағы Қыдырбай Әгірланның дударбасы бар, екінші өжет дударбас сенсең, дүнияда екеуміз, біреу болса сенсең, екеу болса екеуміз деп, не? Сөйтіп сондай бір алтын дәуір балалықты басымыздан кешірдік. Бұлардың барлығы менің со еркін өсіп, ерке өсіп, әмі нәрсені жаңағыдай өзім атқа мініп өсіп, суға шомылып өсіп, пішен керек болса жазда орып, әмесін диқаншылық болса да шаруашылық болса да қараласып, ши тоқысып, анамларға киіз басысып, шықта тоқып, әттегі солардың бәрін көзіңізбенен көргеннен кейін, барып қолмен ұстап көзбенен көрмесең, оны сезінбесең, жақсы дүрілдеуші бола алмайсың, бола алмайсың. Менің бұл өміріме сол ауылда өскенім, шаруада өскенім тек қана бір тәрбие емес, шаруашылық өнер, диқаншылық, бақшылық және ілім білімнің маскасы біздің шаһарда. Мысалы, бұяқ шай жасаған ол жерде, күнқожа шай жасаған, белгілі шайлар төлеп берген Матманат туылған біздің ауылда, Артық Шамұрат жасаған ұрысқа кеткен сол жерден, Мағаш Балмағанбетовтар жасады, сол жерде барлығым өтті. Мен өзімді еле құмсап сағынамын. Сол мұғалімімізбенен жақынға шейін біздер қатынастық. Мұғалімімз жақында дүниеден өтті, бірақ соған шейін барыс керіс қылдық. Төлебайға тілетіп, бірінші кластан оқыған мұғалімміз Балтабайға еді. Сонда жаңағы ауылға барған атында мұғалімге қосып жазып бардым. Мұғалім сондай қуанып көзіне жас алды. Балалыққа бір қайтайық мұғалім деп. Біздер сол Сұлтан Махмұт класыласымыз Әлима Қыдырбекова, кеңшегі Әлима, Алтынгүл, әмеміз барғанда осы қосты мұғалімге оқып бергенде, мұғалім
сондай бір толқы тыңдады қосымызды. Мұстан апа, әлбетте бұл қосымыздың атамасының өзі әр бір кітап оқушысының өзіне тартады. Яғни, балалыққа бір қайтайық мұғалім. Келін, сол қосымызды тамаша бөлерімізбенен біргелікте тыңдасақ. Сізді жақын көрдім нәуше уағымнан. Мемелерді тердім таза бағымнан. Бағым жаны, бағымнан болдым өмірде. Тіккен нәлім, нәрман болды сабылған. Рахмет айтамын сізге, мұғалім. Бала кеуіл теппекте де ойнасақ, қашарманды сабақты да ойласақ, көрінсеңіз топты тасылап қашамыз. Қызық екен, ізге нәзір тасыласақ, сізді сағынаман, тұңғыш мұғалім. Қан қызық қоңыза қиял ұрлайды. Абатшаптан суфері қол болғайды. Әдір аспан монша қызып таққанша, ұшылаған тасбақамыз жерде тұрмайды. Енді кешікпейміз, кіргіз мұғалім. Лайшаға қарамық көз тартады, көп жегеннің көргішілігі артады. Мектеп бетке шамаластық дегенде, бүктен қоян қырғауылар жортады. Қуып біраз ауаландық мұғалім. Палдан татылы сүлмектің мазасы, десе біреу көрсіктеріп, ұмытсақ бар сазасы, десе біреу мұғалімге айтаман, айтпаса да жетті, сол сөз жасасы, құлақсыз күлдерді кешір мұғалім. Уақиялар көп болған қосық жазақтай, нәтиже шықпайды кеуіл тазармай, баяғыдай көпшікті қоймайсыз, әйнек сындырмайды енді Базарбай, үйінде әмесі күтін мұғалім. Бала болып үлгерген біз бәріне, білім теңіз өрлеген біз төріне, Сұлтан Сұлу жұмал айлар күйдірген, айтқан ақыл кірмей қалып кәріне, соларды ядыңнан өшір мұғалім. Тәнепсіте тал астында құрғанда, өмірбек қу бандигіңді жұлғанда, жөрмектен пайын алсын дедің бе, қарамадың бағырларды құрғанда, көрмегендей болып тұрды мұғалім. Ағылыңды тұтқан жаман болмады, қалбіме құйылды таман болмады, рухи дүниясы сайыз болғанға, құшағашы тұрған заман болмады, бәрін қалай болжағансыз мұғалім. Ілім білімімді терең бойладым, сонлықтан өмірді сәнді тойладым. Дүрлеп-дүрлеп келіп қалса дүркілдер, қырман қызылданса сені ойладым, бәрі сенің арқа дана мұғалім. Қақылығымнан геуіл-геуіл еттерген біз, шөжеңіздей ізіңізге ерген біз, шағаманнан шайбас бұға табылған, әскербай шарапат, ұстаз көрген біз, біргелесе шосыл деген мұғалім. Көкірегіме туырлықты салғансыз, өмірде хақ жасау үшін жалғансыз, ілім білім бірге мейір берген соң, жүрегіме дым жақын болып қалғансыз, ұшығаның қиқымындай мұғалім. Сорауымнан көпкер тұбалар еді, жуап шәлкен шағыз шұбалар еді, сабақлардан мінемен деп жүргілер, нәрен жан үш алса қуанар еді, өмір дәрге болса дарға мұғалім. Халықтан алмығын терең қаздырып, қанаттар қиялымды жаздырып, шайыр болу аңсат емес дегенде, жүректегі жирен тайды азғырып, айлауларда қиттіклаған мұғалім. Ұмытпай су ішкен сағаларымды, дәметкен парағат апаларымды, көбесім таңсықпай Сұлайман қайпан, жәдігер жақсылық ағаларымды, сегбір тартып сағынаман мұғалім. Толып тұрман балалығым сағындым, кеуіл сандығымнан хайкер тағындым, балалығым патшалығым тақтына қанат байлап арғымақтай ағылдым, бәйгілердің бәрі саған мұғалім. Шорт кесер мінез бар сізге ұсаған, күллерім бар шатақлығым тұсаған, тәшкішлердің түбесіне бір қойып, шағаманға қанат байлап ұшаман балалыққа бір қайтайық, мұғалім. Гүлстан апа, сіздің сол балалық дәуірлеріңіз ауыл тұрмысы, ауыл табиаты менен тікелей байланысты болғандығын қазір естіп отырмыз. Енді егер сіздің балалығыңыз қалада, пайтақ құшағында өткенде, сіз балалығыңызды қалай көз алдыңызға келтірген болар едіңіз? Бәлкім сіздің осы бүгінгі күнде шайыр болып қалыптасуыңызға де сол балалығыңыздағы демдер, сол уақыттағы атрапыңыздағы адамлар, ауыл тұрмысы, ауыл табиаты да өз тәсірін тигізген болса керек. Зухра, дұрыс айтасаң, мен өзімнен тыс нәрсені ойлап қоямын да, егер мен сол шаһарда туылып, үлкен қалаларда туылып, үлкен тас жолдардың бойында қалада жасаған ансат емес, тас өшілі, бірақ бәрі тайын, мысалға сатып әкелесең алманы, сатып әкелесең пиязды, біздер өздеріміз егіп
Мысалы шанак дегеннен неген, азыр шанак десең, қаланы баласы білмейді. Мен үйіме. Мысалға бір телек елкалар ектірдік, бір балалар жұмсайды ғой, есірек бала деп мына жерге есіне ектірсек, сол түбіндегі салапан қалтасын алмастан солайша еккен де. Егер ауылдағы бала болғанда оның алып тастау керек екенін, оның тамырының жерменен байланысып жерден нәр алатынын білген болар еді. Мен өзімнің қалада туылмай ауылда туғанымды мақтаныш етемін. Осы көп нәрсені көргендігім, көкірегіме түйгендігім, сол ауылда өскенім, сол шайыр болуыма себепші болған дәрек болған нәрселерім осы ауыл тұрмысы деп ойлаймын, ауылымды жақсы көремін. Өзден апа, сізбенен қанша сөйлессек те аз, қалбыңызда еле айтылмаған сөздер көп, лекін көрсетуіміздің уақыты шектелген. Сондықтан да сәубетіміз соңында сізден сиясы кетпеген қосықтарды күтіп отырмыз. Шығысым қара қалпақ дана қалықпан, қай жағынан еңселессем алықпан, мен бір Бұхарасы Өзбекстанның түткіл сенен менен адамзатлықпан. Гүлдей өмір пешанама сызылды, айға оңа қостым ұлы қызымды, жаныма жағымсыз салқын ызылды, алтын күзге қол берісіп тұрыппан. Өзім шауып, өзім байды таластым, ұстаз, ана, шайыр болым жарастым. Тайларым талпынса жалын тарастым, қалқымның алдында жүзі жарқыпан. Тұлпар болып баслайыне шабыстым, ұттым, ға ұтылдым, заңғы қағыстым, байрағын бермедім арғам намыстың, қошамет сүй көрдім бәрға қалыптан. Рахмет, Гүлстан апа, сіздің сол бейғам балалық дәуірлеріңіз, арман жетегінде ерскен табысларыңыз, мәртебелеріңіз бүгінгі күні келешек әулет үшін үлгі болары сөзсіз. Сізге алдағы уақытларында дөрекілік табыстар тілейміз. Рахмет, келген байрамдарыңыз пенен әрбіріңізді шын жүрегімнен құттықтаймын. Табыстар болсын. Адамдардың бір-біріне болған жақсы қарым-қатынасы инсан мінез-құлқының ұнамды тәртіпке өзгеруіне өз тәсірін тигізеді екен. Яғни бір сөзімен айтқанда, адам психологиясының өзгеруіне атраптағы қарым-қатынастың, бол батырған хадиселердің, шаңырақтағы тәрбиенің тікелей байланысы бар. Әсіресе, балалар тәрбиесінде балалар психологиясын кеңірек үйрену ата-аналар үшін оғада зарур болып табылады. Әлбетте, әрбір ата-ана өз перзентінің ақылды тәрбиелі болуын қалайды. Демек, қазір қанегеміз перзент тәрбиесінде шаңырақтағы психологиялық орталықтың тәсірі хақында өз пікірлерімен ортақласады. Шаңырақ бұл біз үшін ең мұқаддес болған дәргай болып есептеледі. Себебі біз шаңырақта туыламыз, өсеміз, ең дәстүрлі білімдерді, социал орталықта керек болатын ең бірінші басты сабақтарды біз шаңырақта аламыз. Сондықтан да баланың келешекте қандай инсан болып қамалға жетуі, һәм оның қандай дәрежелерге жетуі шаңырақтағы инсанлардың өзара қарым-қатынасына жүді үлкен деп ойлаймын. Бала тәрбиесі жүді ұлы, соның менен бір қатарды жүді машақатлы жұмыс болып есептелінеді. Сондықтан да біз шаңырақтағы психологиялық жағдайды жүді жақсы өзгерістіруіміз керек. Яғни, әмеміз білеміз, шаңырақтың функциялары бір қанша түрлерге бөлінеді. Бұлар, яғни, айтып өтетін болса, экономикалық функция, яғни, психологиялық функция, тәрбие функциясы. Солардың ішінде ең ахметлісі бұл психологиялық функция болып есептеледі. Бұл психологиялық функцияның өзі болса, шаңырақтың сол шаңырақтағы һәр бір ағзаның бірі-біріне болған қарым-қатынасы, олардың бір-біріне болған жылы мұнасебеті, һәм бір-бірін қолдау-қуаттауы болып есептеледі. Қайсыдыр шаңырақты алып қарасақ, жүді тәрбиелі, сәлемі түзу, үлкендерге сәлем, кішілерге ізет ететін, қолынан келгенше жәрдем беретін,
İnsanlarda kursak biz bilemiz, bu şağıraqtağı psikologiyalı ortalıqtın sağ salamatlığı, bir-birine bolğan insanlardan özara karım katnası, jıllı münasebeti, mekhir aqibeti jüda jaqsı ekenin bilsek boladı. Şağıraqta atana tarifinden aytılıp atırgan her türlü söz, her bir hareket bala tarifinden özünün balalıq dünyasından kelip şıkkan halda kabul etiledi. Biz ata-analar sol nerselerde umutpauımız tiyis deb oylayman. Bala bazıda perzentlerimizge özimiz bilmegen halda, özimiz sezbegen halda apu ayğanı ağzımızdan şıkıp ketetigin sözlerimiz boladı. Al biz oylap körmeymiz da sol sözlerdin ansatlıq menen şıkıp ketuwi biraq balağa qay derejede qıyın, qay derejede ağır bolup täsir etuwin biz oylap da körmeymiz. Mısalı, bu sözler adette ağızımızdan jüda ansatlıqpen şıkıp ketedi. Bunun neticesinde perzentlerimizden kämil insan bolıp jetilsünne keri tası körsetedi. Mısalı, bu sözlerden aytıp ötetigin bolsa, apay gana bolıp körüngen, balağa aytılgan meni tınş koy sözü, yani bala da sonda pikir boyatadı eken, ata anahan bala münasebetinde bala en akırga, yani men ata anama kerek emespen. Мен болмасам да болот деген пикирлерди оятат экен. Ата-ана тарапынан айтылатыгын кашып тур, мага кесент берме сөздөрү болсо, бала санасында бала кесент берүүчү деген түшүнүккө ээ болуп, өзүн керексиз сезүүнө себеп болот экен бала. Перзентке айтылып отурган сен ондайсың, сен мындайсың, яны коңсулардын балаларын салыстырган халда мына коңсунун баласы мынандай жаксы деп салыстырмалы түрде кимдиңдир баласын, эки башка баланы жаксы тарбиялерин айткан халда айтып, сол нерселер айтылганда балада өзүнө болгон сенимдин жоголууна алып келеди экен. Жумаклап айтатган болсак, ар бир айрыкча баланы алып карайтган болсок, ар бир бала айрыкча алим. Бала тарбиясында күтүлгөн натыйжага эрисүүдө қалер екенбіз, балам өзгеруі керек деп емес, ал мен өзгеруім керек, балама керекті тәрбиені беруім керек деген түсініктерге ие болып, сол нәрселерді терең ойлаған халда балаларымызға тәрбие беру керектігін айтып өтпекші едім. Бүгінгі күннің ең ахметлі машқаласы коронавирус инфекциясы болып, халқымыздың ойында да, тілінде де сол сөздер. Бұл тілсіз, көзге көрінбес жауға қарсы күресу үшін әр біріміз әрекет етуіміз керек. Арамызда бұл кеселге шалынғандар да, оннан шипа тауып сауығып кеткендер де, науқастар менен қатынаста болып, карантин дәуірлерін өтеп отырғандар да көптеп ұшырасады. Яғни бүгінгі күні хамиямызды қызықтыратын сұраулар осы COVID-19 ақында. Осындай айрым сұрауларға қанегелер жауап береді. Қазір халқымызда, ямаса еліміздің арасында көплеп шырасып отырған коронавирус инфекциясы, ямаса COVID-19 кеселігі көплеп шырасып отырды. Бұл кеселіктің жеңіл түрінде катарал белгілер болып, яғни сол адамда жөтелу, түшкіру, мұрынның күтуі белгілері, ямаса айрым жағдайларда 1-2 температура, дене температурасының жағдайлары болуы мүмкін. Орта ауыр түрлерінде бұл да сол катарал белгілері, яғни түшкіру, жөтелу, тамақта ауыру белгілері, дене температурасының жоғарылауы, ауызда дәм сезу, мұрында іс сезу қабілетлерінің пәсейі, уақытынша жоғалулары, әлсізлік болуы күзетілуі мүмкін. Ал ауыр формаларда катарал белгілерімен біргелікте пневмонияның қосылған жағдайлары болуы мүмкін. Бұл кеселік қалай тарқалады? Бұл кеселік науқас адамнан сау адамға ауа тамшылары арқылы жұғуы мүмкін. Яғни сол науқас адам түшкіргенде, жөтелгенде ауа тамшы арқылы сол сау адамға өтуі мүмкін. Бұл кеселіктің алдын алу профилактикалық жұмыстары
гигиена талапларына бойсуну, ягъни со колду тез-тез жууп туруу, һәм өзүн жекелөө тартибе өткөрүү, ягъни со эгер наукасланган жагдайда да сыртка чыкпау, наукас адам менен карым-катнаста болгон убакта да аралык масафаны саклаган халда карым-катнаста болуу, бул кеселик кандай адамдарда кауптуу болуу мүмкүн? Бул кеселик көбүнесе жашы үлкөн адамдарда, һәм булар менен бир катарда хроник кеселиктери бар наукасларда оор кешүү мүмкүн. Ягъни жасы 55-60 жаштан жогору адамдарда, һәм де со хроник кеселиктери, дем алуу жолдору кеселиктери хроник, һәм де жүрөк кан тамыр кеселиктери менен кеселенген наукасларда, һәм кала берди сахарный диабет кеселиктеринде оор кешүү мүмкүн. Эгер ошо кеселиктердин белгилери өзлөрүңүздө сезген жагдайыңызда дархал поликлиникага, ямаса аймактык шпакеңизге үйдөн чыкпаган халда телефон аркылуу кабарлашсаңыз болот. Аймактык поликлиникада бул кеселик боюнча биздерде көплөп жумуштар алып барылып атат. Ягъни сол кеселиктер белгилери пайда болгон жагдайда сол белгилерине карай кандай белгилери бар, кандай жагдайлары, кандай окуалда экенин суралады, һәм соган карай маслахат этиледи. Жеңил ямаса орто ауыр формалары болгон жагдайда үйдө бакыланылады. Ал ауыр жагдай болгон жагдайларда бунда дархал стационар жагдайда эм буйрулады. Һәм үйүндөгү калган шаңырак агзаларынын жагдайлары күндө дене температурасынын неше экенлигин, дем алуусу минутуна неше марте, жүрөк уруу, пульсу минутуна неше марте, һәм мындан башка катарал белгилер барма, жокпа, кансырау дем энтигүү белгилери бар жоклукларын телефон аркылуу сурап билип, белгиленип, бакыланып барылады. Если өтөмүз бүгүн август айынын 24-нчи санесі хаттенің болса дүйшенбі күні. Бүгінгі күніңіз кеуірлі һәм мазмұнлы өтсін. Хатте басында режиссерден барлық ісіңіз оңынан келсін деген тілектер менен көрсетуімізді Хоқи Масат рубрикасы менен давам еттіреміз. Карантин дәуірінде ауыл қожалық өнімлерін жетістіруші фермерлер үшін қандай салық жеңілдіктері берілген? Өзбекстан Республикасы президентінің 2020 жыл 19 март күнгі ПП 2969 салық карантикар 2020 жыл 1 апрельден 2020 жыл 1 июль аралығына шекенгі ауыл қожалығында жерлерді суғару үшін пайдаланатын көлемдері бойынша су ресурстарынан пайдаланғандық үшін салық ставкалары 2020 жылға белгіленген салық ставкалардан 50% мөлшерінде кемітіріледі. Жоғары оқу орындарында студенттерге академиялық демалыс қандай жағдайларда беріледі? Өзбекстан Республикасы жоғары оқу орындарында студенттерге академиялық демалыс әскери қызметті өтеу үшін, яғни денсаулығын тіктеу үшін, тәмлидарлық, туу, сондай-ақ бала күтіміне байланысты академиялық демалыстар беріледі. Академиялық демалыс оқу жылының әр қандай бөлімінде төмендегі мүддетлерге беріледі. Әскери қызметті өтеу үшін белгіленген мүддетке, денсаулығын тіктеу үшін 12 ай мүддетке, сондай-ақ әмледарлық һәм туу, бала күтіміне байланысты мүддетлерге академиялық демалыстар беріледі. Студенттер оқу дәуірінде академиялық демалысты 2 мәрте, медициналық білімдендіру мекемелерінде осы 3 мәрте кешеген академиялық демалыс алу құқығына ие. Бірінші курс студенттер үшін тек қана кеселдігі болған жағдайларда денсаулығын тіктеу үшін академиялық демалыс беріледі. Академиялық демалыс дәуірінде стипендия төленбейді. Маусымдық жұмыстар минет дәптершесіне кіргізіле ме? Әлбетте кіргізілуі шарт, себебі минет дәптершесі қызметкердің минет стажын тасдиқтау үшін тиянақты құжат болып, мүлікшілік шартының қандай болуына қатысты нәрсе мекемелерде, шөлкемелерде, қарқаналарда сол қызметкер 5 күннен артық жұмыс істеген болса, сонымен бірге белгіленген міндетке жалланғандар мемлекеттік социалдық қамсыздандыру көзде тұтылған тағдырда штаттар кестесінен тысқары қызметкерлерге де минет дәптерше жүртіледі. Соған көре маусымдық істерде жалланған қызметкерлерге минет дәптершесі жүртіліп, істеген дәуіріне байланысты мағлұматтар тиісті тәртіпте сол минет дәптершесіне кіртіледі.
Minnet Kodeksinin 81. statyasına map, minnet taptersesini jürtu tekargı işlevşilerge mecburiyi bol, al orındasılık asasında işlevşi hizmetkerlerdi, sol hizmetkerlerden karayoyuna göre minnet taptersesini sol istilgen dövründeki malumatlar tesil tarifte kırtıladı. Қызларымыз үйлерінде отырып, уақытларын босып өткермей, әрқандай жаңа бұйымдар үдіретуге, жоқтан бар қылуға, көнерген нәрседен керекті бұйымдар пайда етуге қызықса, көпшілік қайыл-қызларымыз дастырхан өнімдерін шырайлы етіп есеп, өзалық дүниесін пайда етуге шайда. Нәбет күтіп тұрған тв мәслихат рубрикасы арқалы қайыл-қызларымыз өздеріне керекті болған мәслихатты ала алады деген үміттеміз. Бақытты күтіп жасау сол бақытқа ерскеннен де жақсырақ дейді. Яғни ертеңгі жақсы күнге ұмтылып жасау, инсан қалбында өмірге болған және де ұмтылушылық сезімдерін күшейтеді. Хар біріңізді бақытлы дендер ғана күтсін деген тілегімен көрсетуіміздің бүгінгі санын жұмақлаймыз. Келесі көрсетулерімізде сіздермен және де бақытлы дендерде дидар көрісу есебі етсін. Аман болыңыз.